Мерейлі отбасы ұлттық конкурсына өтінім қабылдау басталды. Конкурсқа қатысу үшін арнайы үлгідегі өтінімді қажетті құжаттармен бірге аудандық және қалалық комиссияларға тапсыру керек. Өтінім 2022 жылдың 15 маусымына дейін қабылданады. Конкурс екі кезеңде өтеді. Бірінші аудандық немесе қалалық, екінші облыстық және республикалық маңызы бар қалалар деңгейіндегі кезең. Конкурста Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның қолдауымен ақпарат және қоғамдық даму министрлігі мен жергілікті атқарушы органдар ұйымдастырады. Толық ақпаратты ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ресми сайтындағы іске асырылып жатқан жобалар бөлімінде орналасқан Мерейлі отбасы ұлттық конкурсы қосымша бетінен ала аласыздар.